Баршаңызға сәлем достар, сіздермен бірге Әйгерім. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай қоюлатылған сүт, яғни сгущенное молоко дайындайтын боламыз. Осы видеода көрсетілгенде қою, дәмді әрі керемет болып шығады. 100% табиғи және 2 заттан тұратын болады. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Бізге керек ингредиенттер ол сүт және қант қана керек болады. 1 литр сүтке бізге 350 грамм қантымыз керек болады. Шамамен осындай үлкен 1 стакан шығады. Сүттеріңіз піспеген болуы қажет. Сүтімізді ыдысқа құямыз. Сіздердің сүттеріңіз майлылығы жоғары болған дұрыс. Дүкендікіде бола береді. Ең бастысы кішкене майлығы көбірек болғаны дұрыс болады. Енді үстіне қантымызды қосамыз, жақсылап тұрып араластырып аламыз. Енді біз сүтімізді плитаға қоямыз және бір қайнаған күтетін боламыз. Арасында міндетті түрде араластырып тұрыңыздар. Міне бізде осылай қайнап бастаған кезде астын жай отқа қоямыз және де шамамен тағы 35-40 минуттай қайнатамыз. Арасында міндетті түрде араластырып тұрыңыздар. Сіздердің сгущенкаларыңыздың тезірек дайын болуы ол жаңағы сүтті майлылығына байланысты. Мендегі сүт 4-5% сүт. Мен шамамен 40 минуттай осылай жай отта қайнаттым. Осылай жай отта қайнатып, міндетті түрде араластырып тұрыңыздар. Міне біздің сүтіміз сарғыш түске боялды. Достар, қоюланды. Біз дайын болған осыны тарелкаға салып, егер формасын жақсы ұстаса, оны дайын болды деген сөз. Енді біз плитамыздан алатын боламыз. Енді сгущенкамызды бөлек ыдысқа құямыз. Осылай менде 1 литр сүттен шамамен 590 грамм сгущенное молоко шықты. Енді біз сгущенкамызды суытып, бетіне пищевой пленкамен жауып, тоңазғышқа шамамен 1 сағатқа қойып қоямыз. Міне біздің сгущенкамыз 1 сағаттай тоңазғышқа тұрды, қоюланды, өте керемет дәмді болып шықты. Міндетті түрде осы рецептпен дайындап көріңіздер достар. Ең бастысы 100% табиғи достар. Торттың кремін жасауға да, шаймен ішуге де керемет үйлеседі. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер видео рецепт ұнаған болса, достар, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Әйгерім. Назарларыңызға көп-көп рахмет.